Солтүстік Қазақстан облысында заңсыз қоқыс полигоны көбейіп барады. 450-ден астам полигон болса, оның тек 16-сында ғана тиісті құжат бар. Ал қоқыс төгетін орындарда экологиялық талап сақталмаған. Ауыл аймақты айтпағанда Петропавлдың өзінде тұрмыстық қалдық сұрыпталмайды. Өңірдегі әріптесім Самат Қайырденұлын тыңдайық. Петропавл қоқыс полигоны 1996 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Бүгінге дейін ол 85%-ке толған. Санитарлық, экологиялық талаптарда мұнда сақталмайды, сондықтан мамандар оны жауып тастауды жоспарлап отыр. 28 гектар алқапты алып жатқан қалалық тұрмыстық қатты қалдықтар полигоны жиі өртенеді. Нәтижесінде жағымсыз иіс ауаға таралып, тұрғындар тарапынан шағым көп. Мұнымен қоса мұнда пластик, полиэтилен, шыны, макулатура қабылдауға тыйым салынған. Бірақ талап орындалып жатқан жоқ. Қоқыс та сұрыпталмайды. Салдарынан жел тұрса далаға шашылады. Олқылығы болып кәсіпорынның басшылығы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін полигон аумағына кіргізгісі келмеді. Выйдите с территории. Вам кто разрешал сюда заезжать? Скажите мне, пожалуйста. А нам разрешение не надо. А кто запретил? Вы законы не знаете? А кто запретил заезжать? Это незаконно, что вы нас выезжаете. Кемшіліктердің сан артпаса азаяр емес, мәселенің шешілер түрі жоқ. Сондықтан эколог мамандар оның жұмысын тоқтатуды ұсынып отыр. Негізгі заңбұзушылықтардың бірі ол осы тұрмыстық қалдықтарды сұрыптау жасамау. Келесі жану фактісі болды. Және де біздің осы аумағы, полигонның аумағында тұрмыстық қалдықтармен ластануы. Өз тарапымыздан сот өкілдеріне енді шағым жазып, осы полигон тоқтата тұру туралы шағым жасаймыз. Заңсыз полигондардың бірі осыдан 15 жыл бұрын Қызылжар ауданына қарасты Бәйтерек ауылы маңында пайда болған. Атқарушы билік өкілдері кезінде 8 гектардай жер учаскесін бөліп, құжаттарын сол күйі рәсімдемеген. Былтыр сот оны жабу туралы шешім шығарды. Алайда жергілікті әкімдік оны орындауға асығар емес. Ал жаңа полигон салуға 500 миллионнан 1 миллиард теңгеге дейін қаражат қажет. Қазақстан Республикасының экологиялық кодексіне сәйкес полигон салуға жер жоқ. Өйткені солтүстік бөлікте 20-25 километр аумақта ол қала орналасқан. Батыс бағытында Есіл бассейні, су арналары, оңтүстік және оңтүстік шығыс бағытта Чапаев, Тайыншаға қарты және Есіл ауданына қарты Смирновтық мемлекеттік заказник орналасқан. Менің ойымша заңнамаға өзгерістер енгізу керек. Бүгінгі күні мұнда шамамен 198 мың текше метр қоқыс жатыр. Оны тазалау үшін 200 миллион теңгедей қаражат керек. Ал мұндай ақша жергілікті бюджетте жоқ. Жалпы қазір өңірде 454 қоқыс полигоны анықталған. Ал оның тек 16-сының рұқсат қағаздары бар. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Руслан Әлиев, Хабар 24.